Ассаламу алейкум. Еліміздің бас арнасының тікелей эфирінде кешкі жаңалықтар, студияда мен Бауыржан Бақытбекұлы және сұхбат аудармашы Самал Жантемір. Алда көретіндеріңіз. Ұрлау ма, әлде сананы улау ма? Ақмолалық азаматқа лаңкестікті насихаттады деген айып тағылды. Анығын тергеу көрсетеді. Қылмыстық ахуалдың картасы. Өскеменде бұзақлармен күресудің тың тәсілі қолға алынбақ. Айтастан ауыз су тартылды. Жезқазған жұрты енді тіршілік нәрінен тарлық көрмейді. Әр үйге су келіп тұр. Нұрлы жол бағдарламасына бөлінген қаражат толық игерілмей жатыр. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында ұлттық экономика министрі айтты. Ерболат Досаевтың дерегіне сүйенсек, бағдарламаны орындауға ұлттық қордан 770 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаражаттың 32% кәдеге жаратылмаған көрінеді. Ал жыл соңына дейін небәрі бір ай қалды. Егер аймақтар бөлінген қаржыны толық игере алмаса, Кәрім Қажымханұлы, біз келесі жылы лимитті қайта қарап, құрылыс монтаждау жұмыстарын қарқынды жүргізіп жатқан өңірлерге бағыттауды ұсынамыз. Қолдағы мәліметтерге қарағанда, Нұрлы жол бағдарламасы бойынша бөлінген қаржыны игеруде Ақмола, Павлодар, Қостанай облыстары және Алматы мен Астана қалалары төмен көрсеткіш көрсетіп отыр. Бұған қоса үкімет отырысында айтылғандай әуе билеттерінің бағасын енді Азаматтық авиация комитеті бекітеді. Сонымен қатар энергетика министрі Владимир Школьниктің айтуынша Павлодар және Шымкент мұнай өңдеу зауыттарын жаңғыртуды аяқтау мерзімі кейінге шегерілуі мүмкін. Бұдан бөлек Самұрық қазына қорының басқарма төрағасы Өмірзақ Шөкеев ұлттық компанияның дүниежүзіндегі өкілдіктерін 2016 жылы ақпанның біріне дейін қысқартылатындығын мәлім етті. Сондай ақ желтоқсанның 15-інде компания активтері сатылымға шығарылатындығы айтылды. Ауырайы қолайсыздығына байланысты кейінге қалдырылған әуе қатынастары қалыпқа келтірілуде. Бұған дейін ұшу уақыты кейінге шегерілген Өскемен, Орал және Шымкент бағытындағы ұшулар жанданды. Бұл туралы арнамызға Астана әуежайының пиар-менеджері Айна Жетпісбаева хабарлады. Әзірге Қостанай мен Ақтөбеге және осы аймақтардан Астанаға қарай ұшу сапарлары кідірістеп тұр. Естеріңізге сала кетейік, алдыңғы хабарларымызда біз бірқатар ішкі рейстердің уақыты шегерілгендігін айтқан болатынбыз. Ал Қытай астанасы Бейжіңде мыңдаған халықаралық әуе рейстері кейінге шегерілді. Бұған толассыз жауған қар себеп. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, Бейжің әуежайы кешеден бері әуе рейстерін қабылдауды тоқтатқан. Қазір қаланың коммуналдық қызметі төтенше жағдайда жұмыс істеуде. Айта кетейік, Қытай астанасымен қатар Хэбэй провинциясында, Тяньсин қаласында және ішкі Моңғолия автономиялық ауданында кешеден бері жауған қар әуе және автокөлік қозғалысына да қиындық тудыруда. Париждегі терактілерден соң кәрі құрлық елдерінің түгелі қауіпсіздік шараларын күшейтті. Еуроодақ билігі лаңкестердің лаңы қайталануы мүмкін деп алаңдаулы. Бұған негіз де бар. Бельгия астанасы Брюссельде соңғы күндер қатарынан бірнеше мәрте арнайы операция жүргізіліп келеді. Нәтижесінде пиғылы жат ондаған күдікті ұсталған. Тілші әңгімелейді. Лаңкестерге қарсы арнайы операция Брюссельдің орталығы мен бірнеше ауданында жүргізілді. Қаланың қауіпсіздігін қадағалаған әскерилер ірі көшелердің барлығын өз бақылауына алды. Ал күдіктілер әйгілі Гранд Пляс алаңының жанында қолға түсті. Оларды ұстау кезінде полиция қызметкерлері тұрғындарды үйден шықпауға және терезеге жақындамауға шақырды. Біздің қолымызда Париждегі лаңкестік әрекеттер сынды теракт болуы ықтимал деген мәлімет бар. Оны жарылғыш заттары бар, бір немесе бірнеше террорист жасауы мүмкін. Сондықтан Брюссельде террорлық қауіптің 4-ші деңгейі әлі сақталады. Бельгияның әйгілі Лесо басылымының мәліметінше Париждегі терактқа қатысы бар деген күдікті Салах Абдысалам Леж ауданында автокөлік ішінде көзге түскен. Алайда ол қашып үлгерген көрінеді. Ал өткен түнде жүзеге асқан арнайы операция кезінде барлығы 16 адам ұсталды. Лаңкестерге қарсы рейдтер кезінде 16 адам тұтқындалды, бірақ әзірге олардың атын жариялай алмаймыз. Париждегі жарысқа тікелей қатысы бар Салах Абдысалам қашып кетті. Тінту кезінде ешқандай қару жарақ немесе жарылғыш зат табылған жоқ. Жергілікті телеарналардың хабарлауынша Брюссельдегі операция бірнеше күнгі зерттеудің нәтижесі. Және шетелдің арнайы қызметтері де ақпараттық тұрғыдан қолдау көрсеткен. Алайда ауқымды операция аяқталғанымен лаңкестік қауіп сейілер емес. Нұршапағат Несіпбаев, Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, хабар Бельгиядан.
Қауіпсіздік шаралары біздің елімізде де барынша күшейтілді. Ақмолалық құқық қорғау органдары қызметкерлері қазір Ақкөл қаласының тұрғынына қатысты тергеу жүргізіп жатыр. 22 жастағы азамат алғашқыда садақа жәшігін ұрлады деп ұсталған болатын. Тексеру кезінде оның ұсақ ұрлықпен шектелмей, туған қаласында әскери жихат ұйымдастыруды көздеген анықталған. Ол әлеуметтік желі арқылы түрлі діни топтармен байланыс орнатып, олардың әскери әрекеттер ұйымдастыру жөніндегі уағыздарын тыңдаған. Ал мешіттен қолды қылған қаржыны Сирияға аттану үшін жұмсамақ болған көрінеді. Енді оған радикалды экстремизм мен лаңкестік идеяларын насихаттаған деген айып тағылды. Күдікті тергеу изоляторында қамауда отыр. Ұлттық қауіпсіздік комитеті облыстық департаментінің қызметкерлері күдіктінің сириялық лаңкестермен байланыста болғандығын анықтады. Ол Ақкөл қаласының аумағында халифат құруды мақсат еткен. Қазір аталған іс бойынша тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Материалдар сотқа жолданды. 2016 жылдан бастап өскемендік полицейлер болса, құқық бұзушылықпен күресте жаңа жұмыс тәсіліне көшпек. Ол үшін құқық қорғау органдары қалалық әкімдікпен бірлесіп, қылмыстық ахуалдың картасын жасап жатыр. Онлайн жүйеде іске қосылатын карта интернет сайт тәріздес. Қалада тәулігіне, аптасына, я болмаса айына қанша құқық бұзушылық пен қылмыс болғаны осы интернет картада жарияланады. Қаланың қай бөлігінде заң бұзушылық көп тіркеледі. Соған сәйкес шара қабылданады. Бұл жұмысқа полицейлер мен қоғамдық ұйым және өзін-өзі басқару комитеттерінің мүшелері де тартылатын болады. Ал электронды карта арқылы кез келген адам өз ұсынысын білдіруге мүмкіндігі бар. Біздің жергілікті өзіміздің қоғамдық ұйымдармен, жалпы қалалықтармен бұл жұмысты қылмыстың алдын алу, қылмысты болдырмау, қылмысты ашу осы жөнде енді бірталай жұмыстар істелініп жатыр. Сондықтан бұл қай микрорайонда қылмыс көбірек, сол жерде жұмысты басқаша жүргізу керектігін көрсетеді. Жезқазған қаласында өткір тұрған ауызсу мәселесі бір жола шешілді. Ақбұлақ бағдарламасы аясында мемлекет қазынасынан 540 миллион теңге бөлініп, 60 жылға жуық жөндеу көрмеген 41 шақырым құбыр ауыстырылған. Мыстықала жылына 27 миллион текше метр ауызсу тұтынса, күні бүгінге дейін соның 70% кенгір су қоймасынан алынып келді. Сапасы төмен бұл су бірнеше мәрте сүзгіден өтілетін. Ал енді тұрғындар айтас пен үйтастан тартылған жерасты суын ішетін болады дейді билік басындағылар. Мердігерлер тіршілік нәрін әр үйге тегін тартып берген. Ал кенгірдің суы енді тек өндірістік мақсаттарға жұмсалмақ. Су құбырын тартып бергендеріне рахмет. Өте жұмыскерлер ұйымшыл екен. Өздері жақсы жұмыс істейді. Мына заборларды алып, бәрін орнына қайттан қойып, сол күні сағат 10-да бастаған, 4-ке дейін бітіріп, су құбырын суды үйге кіргізіп, суды ағызып, сөйтіп беріп кетті. Үлкен рахмет. Елбасы және жастар осындай тақырыппен бүгін Алматы метрополитенінің Байқоңыр бекетінде тұңғыш президент күніне арналған көрме ашылды. Мәдени танымдық шараны Нұр Отан партиясы Жас Отан жастар қанатының Алматы қалалық филиалы ұйымдастырып отыр. Оған мемлекет басшысының әр жылдары еліміз аймақтарында жергілікті жастармен түскен ерекше суреттер қойылған. Бұл Қазақстан Республикасы президенті мұрағатынан алынған суреттер. Көрмені тамашалауға келгендердің қарасы көп. Шара 10-шы желтоқсанға дейін жалғасады. Жастарға отан сүйгіштілікті үйрету, жастардың бойында патриотизмді қалыптастыру бағытында ұйымдастырылып отыр. Сапалы фотоларды өзің түпкі негізінен ала алдық. Беделді Men's Health Қазақстан журналы Алматыда CrossFit кубогын өткізді. Елдерге арналған тартыста спорт сайысы осымен екінші рет өтіп отыр. Кроссфиттің Men's Health кубогына биыл жылдағыдан көп адам қатысты. Үш категорияда Алматы, Астана және еліміздің басқа аймақтарынан келген 110 спортшы күш сынады. Биыл турнирге ресейліктер де қатысты. Men's Health журналы жастарға спорттық рухын шыңдап, жарыстан ләззат алуға мүмкіндік береді. Дені сау, шымыр, өзіне өзі сенімді ер азамат болу үшін Men's Health салауатты өмір салтын насихаттап келеді. Кроссфиттен Men's Health кубогы әуесқойлар мен кәсіпқойлар арасында өтті. Беделді саналатын Мастерс аталымында 38 жастан асқан ерлер күш сынасты. Көрермендер де қошеметін аямай жарыстың көрігін қыздырып отырды. Бұл кроссфит деген спортпен үйде де дайындалуға болады. Кроссфит.com-ға кірсеңіз, дүниежүзі бойынша бір сайт бар, сонда комплекстар жазылады. Сол комплекстарды қарап, үйде де, далада да
залда да бәр жерде істеуге болады. Мастерс аталымында Андрей Малшаков жеңіске жетті, ал фитнес аталымында Михаил Алтуев, элит санатында Дмитрий Коновалов топ жарды. Кроссфитпен кез келген жаста шұғылдана беруге болады. Төзімді ерлер таңдайтын спорттың артықшылығы да осында. Ұлан Нарынбек, Ғани Бекенов, хабар Алматыдан. Тәуліктің маңызды оқиғаларына әртесім Ғани Өтепбайұлы мен арнамыздың тілшілері кеңірек тоқталады. 20:00-де қорытынды жаңалықтарды көруді ұсынамын.